Бұл Көкшетауда іргетасы қаланғалы қалақ көрмеген 7-ші, 17-ші және 21-ші мектептерде күрделі жөндеу жұмыстары қолға алынды. Ал қаладағы 6 білім ошағында ағымдағы жөндеу жұмысы жүргізілуде. 7-ші мектепте 360-тан астам оқушы бар. Бүгінде мектептің терезелері мен сыныптардың есіктері ауыстырылуда. Сонымен қатар спортзал толық жөндеуден өтіп, еден жаңартылмақ. Жалпы жөндеу жұмыстарына мемлекет қазынасынан 72 миллион теңге бөлінді. Мектебіміз негізі 1991 жылы салынған. Ол 91 жылдан бастап мектепте күрделі жөндеу болған жоқ. Өңірлік мердігер компания жұмыс жасап жатыр. Қазір құрылыс жұмыстары ойдағыдай кестесіне сәйкес жүргізіліп жатыр. Мектебімізде жалпы қазақша және орысша тілде білім береміз. Биылғы жылы міне жаңадан жаңа модификацияланған биология кабинетін алып жатырмыз. 2022 жылы біз дәл осындай жаңа модификациялы физика кабинетін сатып алған болатынбыз. Биология кабинетіне 11 миллион. Станционный кентінде орналасқан бұл мектептің жөнді жұмыстары мен құрылыс саласында 20-дан астам жылы еңбек еткен өңірлік мердігер компания айналысуда. Жөнді жұмыстарына 20-дан астам жұмысшы жұмылдырылған. Олар жұмысты мерзіменен бұрын аяқтаймыз деп отыр. Бірінші қабаттың терезелері толық пластикалық терезелерге ауыстырылды. Енді екінші қабатты бастадық. Жалпы мектепте 200-ден астам терезе бар. Оның 40% ауыстырылды. Ал 100-ге жуық есіктің 90-ы жаңа есікке алмастырылды. Үшінші қабатта бірнеше кабинеттің есігі мен спортзалдың есіктері қалды. Қажетті материалдар сатып алынды. Дайын тұр. Келер аптада еденді ауыстыру жұмыстарына кірісеміз. Құрылыс жұмыстары 14 тамызға дейін жоспарланған. Бірақ біз шілде айының ортасында нысанды қолданысқа тапсырамыз деп отырмыз. Дәл осында жөндеу жұмыстары нөмірі 17-ші мектеп гимназиясында жүргізіліп жатыр. Мектеп екі корпустан тұрады. 2014 жылы бастауыш сыныпқа арналған қосымша ғимарат салынды. Сол тұста мектептің инженерлік желілері ауыстырылды. Биыл терезелері ауыстырылып, мектеп ғимаратының сырты жылытқыш материалмен қапталып, сырланбақ. Жұмыс белгіленген уақыттан кеш басталды. Талонды бір жұма ғана бұрын алдық. Майда істей алмады. Талонсыз істеуге болмайды деп жеткізбеді. Анау технологиялық конкурсы сол кеш өтті, сосын талон алмады, сосын біз жұмыс бастай алмады. Атап майдың аяғынан бастау керек деп, біз екі жұмадай біз істелмей қалдық. Бүгінде бұл мектепте 3600 бала білім алуда, 130-дан астам сынып бар. Ең көп бала бастауыш сыныпқа арналған корпуста оқиды. Биыл мектеп қаражаты есебіне еденге кафель төселді. Дәл қазір сыныптарда әктеу сырлау жұмыстары жүргізілуде. 21-ші мектеп лицейінде де терезелер мен сыртқы кіреберістің есігі ауыстырылуда. Оған қазынадан 58 миллион теңге қаражат бөлінді. Риза Гүлшаменова, Жүрсін Өмірзақ, Көкше, ақпарат.